Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге Қытай тауарлары каналы. Бүгін мен сіздерге AliExpress сайтынан 1 долларға қандай тауар алуға болатынын көрсетемін. Бұнда көрсетілген тауарлардың бағалары 1 долларға дейін немесе 1 доллардан да жоғары болуы мүмкін. Егер де сіздерге қандай да бір тауар ұнап алғыларыңыз келсе, барлық тауардың сілтемелерін төменге қалдырып кетемін. Сонымен бастаймыз. Ең бірінші тауарымыз бұл көзілдірік тастауға арналған құрал. Бұл құралдың әртүрлі түстері бар. Және де бұл құрал мен көзілдірігіңізді тазалаған кезде ешқандай көзілдірігіңіздің әйнегін бүлдіріп тастамайды. Басында арнайы микрофибра орнатылған. Бағасы да өте қымбат емес, сілтемесі төменде. Екінші тауарымыз бұл MP3 плеер. Бұл MP3 плеердің әртүрлі түстері болады. SD картаға сіз өзіңіздің өлеңдеріңізді жазып алып, осы MP3 плеерге қосып музыкаларды тыңдасаңыздар болады. Бұл MP3 плеер өте ыңғайлы, қасында өзінің тоғымен бірге келеді. Бағасы өте қымбат емес, сілтемесі төменде. Үшінші тауарымыз бұл ерлерге арналған сағат. Бұл сағаттың ремешогі қоңыр және көкшіл түстесі бар. Бұның циферблаты басқа сағаттарда емес, өзгертіліп жасалынған. Міне бағасы қазір экранда көрсетіліп тұр. Сілтемесі төменде болады. Келесі тауарымыз бұл канцелярлық пышақ. Бұл канцелярлық пышақтың тек қана сұр түсі ғана бар. Бұл пышақ нержавеющий стальдан жасалынған, яғни таттанбайтын темір. Бұның отзывтары да, комментариялары да бәрі жақсы. Алғыларыңыз келсе, сілтемесі төменде. Ең соңғы тауарымыз бұл қыздарға арналған браслет. Бұл браслеттің міне экранда көріп тұрғандарыңыздай әртүрлі түстері бар. Қолға тағатын жері жұмсақ материалдан жасалынған. Бағасы өте қымбат емес, сілтемесі төменде. Бүгінге осы достар, егер де сіздерге осы видео ұнайтын болса, видеоға лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Егер де сіздер тағы да дәл осындай видео шығарғанымды қаласаңыздар, онда бұл туралы да комментарияға жазып кетіңіздер. Бүгінге осы, сау болыңыздар.